Астана күні қарсаңда Петропавл қаласында Назарбаев зияткерлік мектебі ашылды. Химия-биология бағытындағы оқу ордасы 720 балаға шақталған. Ал әзірге тегін оқуға мүмкіндік беретін өркен грантына 319 оқушы ие болды. Мұнда арнайы байқаулардан іріктелген 88 мұғалім сабақ береді. Айта кетейік, ағылшын тілі, математика, биология пәндерін Австрия, ақш және оңтүстік Африка елдерінің ұстаздары жүргізеді. Мектеп соңғы үлгідегі озық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Сонымен қатар, мұнда биотехнология, нанотехнология, робототехника, техникалық модельдеу секілді ғылымға негізделген кабинеттер бар. Білім ордасының жанынан 120 балаға арналған жатақханада бой көтеріп отыр. Онда ауыл аймақтардан және отбасылық жағдайы төмен отбасылардан шыққан оқушылар тұралады. Біз 13-14 маусым күні 7-ші сыныптарды қабылдадық, бірақ оның қорытындысы 23-ші шілде күні шығарылады. Қосымша 8 бен 9-ы қабылдаған оқушылардың қорытындысы бір айдың мөлшерінде республикалық комиссия грант тағайындағаннан кейін белгілі болады.